саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады әлемде және қазақстанға жақын аймақты болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларға бірге көз салайық арменияның солтүстігіндегі гюмри қаласында тұрған ресейлік 102-ші әскери база салдатының қолынан өлді деп хабарланған тұтастай бір армян отбасының алты адамы бүгін жерленді қаңтардың 12 болған жан шошырлық қастандықтан қаза бірі екі жасар қыз бала бұл оқиға мыңдаған азаматтың шеруге шығуына себеп болды олар ресейлік салдатты арменияда жазалауды талап етеді елдің екінші ірі қаласы болып саналатын гюмридегі қастандықтан өлген отбасы мүшелерін жерлеу рәсіміне олардың жақындары жергілікті тұрғындар арменияның бірқатар саясаткерлері мен депутаттары жиналды марқұмдармен қоштасу сурп нышан шіркеуінде кеше басталған еді еске алушылар да шырақ жағып жатты қаңтардың 12 сүгіні күні осы қала түбіндегі ресейдің әскери базасынан қаруымен шыққан солдаттың жергілікті армян отбасының үйіне кіріп келіп бес адамды атып ек жасар қызды штыппен түйре бөлтірген туралы хабарланған еді 19 жастағы валерий пермяков есімді солдат қазір күдікті ретінде әскери базада қамауда отыр оны армения заңымен сотқа тартуды талап еткен мыңдаған жергілікті тұрғын ел бойынша наразылық акцияларын өткізіп жатыр мына тізіліп тұрған жүздеген шетелдік жеңіл көлік қырғызстанның кеден бекеттерінде жылдың басынан бері тұрып қалған тауарлар бішкек шетелдік машиналарға салынатын кеден салығын өсіргесін сатушылар шығын ұшырап наразы болып жатыр қырғызстанда көлік сатушылар шетелдік машиналарға салынатын кеден салығының өсуіне наразы биылғы қаңтардың бірінен бері елдің кеден бекеттерінде 800-дей көлік тұрып қалған қырғыз үкіметінің жаңа салық саясатына сәйкес 2015 жылдан бастап шетелдік көліктердің салығы екі есеге жуық көбейген қырғызстан еуразия экономика одағына биылғы мамырдан бастап толық мүше болып кірмекші батыстың санкциялары астында қалған ресейде көкөніс тапшылығы байқалады бейсенбі күні мәскеудің тәжікстаннан сатып алатын пияз көлемін күрт ұлғайтқаны белгілі болды қаңтардың 15 бесі күні тәжікстанның ауыл шаруашылық министрлігі биыл тәжік диқандар пияз егетін алқапты бес мың гектарға ұлғайтатынын мәлімдеді бұл егістік өнімі тек ресейге экспортталмақшы ауыл шаруашылық вице министрі сиджоудин исроилов халықаралық санкциялардың астында қалған ресейдің тәжікстаннан сатып алатын көкөніс пен жеміс көлемін ұлғайтуға мәжбүр екенін айтты былтыр күзде ресей тәжікстаннан импорттайтын пияз көлемін күрт ұлғайтқанда душанбе базарындағы көкөніс бағасы 40 пайызға қымбаттап шыға келген исроиловтың сөзінше былтыр тәжікстандағы ауыл шаруашылығына жарамды егістіктің 21 бір мың гектары қытайлық диқандарға жалға берілген пегида яғни батысты исламдандыруға қарсы патриот еуропалықтар деп аталатын дрезденде құрылған үйімнің жақтастары германияның тағы бір қаласында бұл жолы көлінде демонстрация өткізді бірақ әсіре оңшылдардың үнін оларға қарсы либералдық көзғарастағы германиялықтардың дауысы басып кетті солайша 150 ге жуық мұсылма мигранттарға қарсы оңшылдар көшеге шыққанда олар өздерін айыптап тұрған мыңнан астам либералға жолықты сәрсенбінің кешінде кельннің әсіре оңшылдары қала көшелерімен шеру тартқанда оларды полицейлер мен пегидаға қарсы мыңнан астам жергілікті тұрғын бақылап тұрды либерал тұрғындар шеруге шыққан оңшылдарды төзімсіз нәсілшіл деп сөгіп жатты солардың бірі лукас баркер мұндай ксенофобиядан бойын аулақ салатынын айтады ол дрезденде пегиданы жақтаушылар әр түрлі топ өкілдері болғанымен кельнде оларды тек әсіре ұлтшылдар қолдап шыққанын айтады әншейінде біреуді өз ксенофобиясының құрбанына айналдырудан тайынбай тұратын мұндай әсіре ұлтшылдар енді келіп париждегі шабуыл құрбандарын жоқтай қалыпты бұлар әртүрлі халық бірге өмір сүретін еуропаны қаламайды дейді ол кельндік басқа либералдар әсіре оңшылдардың шеру өткізуіне рұқсат берілмеу керек еді деп санайды дүйсенбі күні германиядағы әсіре ұлтшылдар мен нео ірі орталығы дрезденде пегиданың 25 мың жақтасы шеруге шыққан олар мигранттар әсіресе мұсылмандар батыс құндылықтарына қатер төндіріп тұр деген көзқараста елдің канцлері мен белгілі саясаткерлерінің айыптауына қарамастан бұл қозғалыстың апта сайын өтетін шерулеріндегі жұрттың қарасы көбейіп барады саксония өлкесінің орталығындағы мұсылмандарға қатысты ксенофобия париждегі сатиралық журналға жасалған шабуылдан соң күшейіп кетті бір атап өтерлігі германия бойынша дәл осы дрезденде ең аз мигрант саны тіркелген мұндағы мұсылмандардың да тобы тым шағын әлемдегі ең ірі смартфон шығаратын үшінші компания болып саналатын қытайлық xiaomi Apple-дің appleдың 6сына бәсекелес болатындай жаңа моделін таныстырды Mi note деп аталатын бұл жаңа смартфон жуырда қазақстанға да жетіп қалар өйткені 16 гигабайттық қондырма жадысы 13 мегапиксельді камерасы бар дисплейі iphone 6-дан сәл үлкенірек Note-тың бағасы 371 доллар екен Xiaomi-дің атқарушы директоры лэй цзюнь бейсенбі күні жаңа смартфонын таныстырып тұрып миноут айфон алты плюстен жеңілірек жұқарақ қысқарақ бірақ экраны үлкенірек деп мақтанды үш жыл бұрын алғашқы смартфонын шығарған компанияның құны былтырғы желтоқсанда да 45 миллиард долларға жеткен Apple мен самсунгтан кейінгі үшінші ең ірі смартфон өндірушіге айналған xiaomi қытайлық тағы бір компания хуавейдің негізгі бәсекелесі бүгінгі жаһан жаңалықтары осымен тәмәм хабарымызды веб сайтымыздан ютуб арнамыз бен қалта телефон қосымшасынан оңай көруге болады тағы жүздескенше күн жақсы